Саламатсыңдар ма, құрметті студенттер. Мен Оңғарбаева Айгерім Жомартқызы, қазақ тіл және қазақ әдебиеті пәнінің оқытушысымын. Бүгінгі біздің сабағымыз халық ауыз әдебиеті пәні. Оның ішінде өтетін тақырыбымыз тұрмыс салты жырлары, сыңсу. Сыңсу дегеніміз жалпы біздің тілімізден айтқан кезде қазақ қыздары ұзатылып бара жатқанда айтылатын өлең. Ал әдеби тілді түсіндіретін болсақ, сыңсу дегеніміз халқымызда тұрмыс салт жырларының ең көп тарағандарының бірі. Ұзатылған қыз өз босағасын аттанар алдында ағайын туғандарын аралайды. Былайша айтқанда қоштасады. Женгесін ертіп, ағайындарын аралап жүрген қыз жай жүрмейді. Ол өзінің балалық дәуренінің оң жақта бұлғақта өскен бақытты күндерінің өткендігін, аяулы ата-анасының, туысқандарының өзін мәпелеп өсірудегі еңбегін өлеңмен айта жүріп оқиды және өксиді. Ондай өлең жырды сыңсу деп айтамыз. Жалпы сыңсуды әр жерде әртүрлі орындайды. Ол қыз ұзату дәстүріне байланысты туған тұрмыссал жырларының бірі. Қыздар ағайын туыс құрбы құрдастармен, туып өскен жермен қоштасуды рәсімге айналдырады. Сыңсуды ұзатылған қыздың сіңілдерімен, жеңгелерімен де айтуға болады. Ал дәл қазіргі кезде сыңсуды жаңашыл түрде әншілер, жеңгелер орындайды. Қыз баласы тұрмысқа шыққаннан кейін сол жерге тастай батып судай сіңуі тиіс. Қыз баласы тұрмысқа шығып жатқан кезде қазақтың ұлттық бас киімі сәукеле киіледі басына. Сәукеле қыздың аман сау келсін деген ниетпен қызға арнайы тігілетін бас киімі болып табылады. Қазақтың салты қызыққой шіркін қашанда. Сыңсудың әдет ғұрыпқа кіретін осыдан. Сыңсуда қыздың жеке басының мұңы әлеуметтік мәселелермен ұштасып, ескі әдет ғұрып бойынша әшкерелеумен қатар қоғамдық ортаның азаттық аңсаған әйелдер көзқарасын білдірген. Сыңсудың өлеңі құрылысына қарай 7-8-11 буынды болып келеді. Әрбір қыз басқа отбасына келін болып түсер кезде арнайы сыңсу дайындайды. Сонау Қыз Жібек пен Төлеген фильмін көрсеңіздер де, дәл сол жерде осы сыңсудың әдемі түрін келтірген.